Бәріңе сәлем. Бұл видео жақында ғана аяқталған өз мәресіне жеткен Мисс Марвел сериалына арналатын болады. Бұл сериал фанаттарға 8 маусым күні ұсынылған болатын. Бұл сериал ярый фанаттарға қарағанда Марвелдің кішкентай аудиториясына арналған болатын. Бұны Марвелдің өзі официально ресми премьерасының алдында ескертіп барлығына айтты. Сол себепті бұл сериал көп ешкімге ұнаған жоқ. Шыны керек, бұл жоба маған да өте қатты ұнағаны шамалы, бірақ та мүлдем ұнамады деп те айта алмаймын. Сондай бір 10 балдан бір 7-6 балл беруге тұрарлықтай сериал. Бұл сериал жасөспірімдерге арналған, 16-17 жастағы, бірақ та үлкендерге де ұнамайды емес, ұнағандар бар екен. Егер де араларында сериалды көрмегендер болса, ештеңе етпейді. Бұл сериалды көру міндетті емес, чтобы Марвелді дальше қарай беруге, сериалдан аттап өтіп кетіп қарауға да болады. Яғни осыған дейін Марвел қалай болды, дәл солай қалды. Ештеңе шешкен жоқ, ештеңені өзгерткен жоқ. Мен өзім сериалды шыны керек асыға күткен жоқпын, білдім сериядан шығатынын. Тіпті арасында ұмытып кетіп жүрдім оның болып атқан каждый среда шығатынын. Және де қазір шыны керек, бірінші, екінші, үшінші серияда болған мен ұмытып қалдым. Білмеймін не болған. Шала-шалпы есімде. Оның себебі жаңа айтып өткендей, мен өйтіп мұқият зер салып күтіп, прям фанатеть етіп қараған жоқпын. Сериалдың ұнаған жерлеріне келетін болсақ, ол әрине оформлениясы, яғни титрлары, бастапқы Марвелдің заставкасы, әрине керемет саундтрек, әсіресе трейлердегі саундтрек вообще бомба. Қателеспесем, бірінші серияда болу керек, Камала өзінің оқиғаларын айтып береді ғой Бруноға. Сол кезде стенкада, мысалы үшін Капитан Марвелге еліктеймін, таныстың оқиғасын айтып атады. Сол кезде стенкада граффити, яғни анимациялар жүріп атады. Вот солар маған өте қатты ұнады, прям необычно, эксперимент болғаны көрініп тұр ана жерде. Мен үшін ең қызықты әрі түсініксіз біртүрлі болған нәрсе ол сериалда белгілі бір зұлым кейіпкердің жоқтығы. Біз басында ойладық, Камерон мен оның анасы басты зұлым кейіпкер болады деп, бірақ та ол сериалдың жартысында жоқ болып кетті. Және де күтпеген жерден Damage Control, яғни жаңа Тони Старктың кезінде құрған командасы аяқ астынан басты зұлым кейіпкерлер, дейма қалай? Сондай болып шықты. Әрине зұлым кейіпкер деуге келмейді, злодейлер деп айтуға келмейді, просто антагонист десек те болады. Осы жері өте қызық, түсініксіз болып кетті мен үшін. Және де соңында Камаланың мамасы костюмді қаяқтан алғаны, ол қалай тіктірілгені, қандай материалдан жасалғаны вообще түсініксіз. Бұл жерде айтатын ең қызықты нәрсе ол Камала ханның мутант болып шығуы, яғни 6-шы бөлімнің соңғы жағын жақсылап громкості максимально қойып тыңдайтын болсақ, Люди Икстің музыкасы ойнайды. Бұл жерде комикстермен жақсы таныс фанаттардың ойында түсінбеушілік болғаны анық, себебі Камала хан комикстерде Люди Икс командасымен Икс-кинге мүлде ешқандай қатысы жоқ, керісінше ол Нелюди, яғни оның мутациясы Нелюди командасының мутациясымен бірдей. Бірақ та бұл дегеніміз Марвел кино әлемінде Люди Икс командасы бар деген сөз, яғни мутанттар бар. Бұл ресми расталды осы сериалдан кейін. Олардың қашан, қайда және де қандай актерлармен пайда болатыны әзірге біз үшін үлкен жұмбақ. Ал көптен күткен камео ол әрине Кэрол Денверс, яғни Капитан Марвелдің камеосы болды. Басында көбісі, оның ішінде мен де Камала ханды, яғни Мисс Марвелді Капитан Марвелге айналып кетті деп ойладық. Себебі комикстерде, мультфильмдерде оның сондай қасиеті болды. Басқа бір адамның бет-әлпетін қабылдай алады, яғни Скрул сияқты. Бірақ та жақсылап қараған соң оның телепортация екенін түсіндім. Неге? Себебі Капитан Марвел телепортациядан кейін қай жылға түскенін білмей есеңгіреп қалады. Вот осы жерден білуге болады, егер де ол Камала болғанда өтіп тұрмайтын еді. Осылайша кішігірім Мисс Марвел сериалын талқыладым. Былайша айтқанда талқылау деуге де келмейді. Егер де менің айтқандарымды сәл-пәл түсінген болсаң, лайк басып, комментарий жазып, подписка жасап кетсең, риза болып, прям супер болатын еді. Келесі кездескенше.